Абдраев Молдахан Карыппайлы, филология ғылымдарының кандидаты, тележурналист. 1991-2000 жылдары Республикалық Егемен Қазақстан газетінде, Республикалық телерадио корпорациясында, Шығыс Қазақстан облыстық газетінде, Шығыс Қазақстан облыстық телерадио компаниясында басшылық қызметтер атқарған. 2001 жылдан 2015 жылға дейін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде аға оқытушы, әрі қарай Барманқұлов атындағы телерадио кешенінің директоры қызметін атқарып келді. Бүгінде бақ және электронды баспасөз кафедрасының доценті. Оның көптеген ғылыми мақалалар мен еңбектері республикалық түрлі басылымдарда жарық көріп келеді. Ұстаздың биік тұлғасы, әз Наурыз құтты болсын, ешкімге ұқсамайтын елес бейне, ғасырдың жүгін арқалап. Ғалымның дара тұлғасы, 80 лет успехи казну. Звездный год казну 2013, юбилейный год казну 2014, казну университет 21 века, түлектер 2015 атты директор фильмдердің авторы әрі редактор-режиссер болған. 2010 жылы профессор Намазалы Омашевтың ғылыми жетекшілік етуімен Әбіш Кекілбаевтың көсемсөзгерлік шеберлігі тақырыбында кандидаттық диссертациясын қорғап, 2013 жылы кестелі сөз кемеңгері монографиясын жазып шықты. Молдахан Карыппайұлының шәкірттері егеменді еліміздің танымал тұлғаларына айналуда. Мысал айтар болсақ, Ринат Кертаев, Хабар агенттігі акционерлік қоғамы басқарма төрағасының бірінші орынбасары, Мейіржан Әлібекұлы Жиенәлі, Республикалық Қазақстан телерадио корпорациясы акционерлік қоғамы Жамбыл облыстық филиалының директоры, Азамат Қасым, Өскемен, Шығыс Қазақстан облыстық Алтай телеарнасының редакторы, Жұмағали Есенбек, Ілияс Жансүгіров атындағы университеті журналистика және философия кафедрасының меңгерушісі, Мақсат Толықбай, Қазақстан ұлттық телеарнасының бас продюсері, Асқарбек Қазанғап, КТК телеарнасының редакторы, Дастан Сапашев, Хабар 24 телеарнасының редакторы, Нұршапағат Несіпбаев, Хабар 24 телеарнасының редакторы, тағы басқа да шәкірттері радиода, мерзімді баспасөздерде, қоғамдық орындарда жауапты қызмет атқарып жатыр. Нәрбердің шәкірттерге аянбадың, жеткізді биіктерге ой арманың, қасиет бойға сіңген мінезіңмен белгілі жүректерден жайылғаның. Қуана бер аңқылдап ақтарылып, басыңа қона берсін бақта күліп, балаларға асқардау қорған болып, елің үшін жүре бер атқа мініп. Шәкірттің топтан озып бәйгі алғаны, кешегі тай тұлпарға айналғаны, тәлім алған өзіңнен жас өрендер бар шүлден алады қайдандағы. Ұстаздық ақ болмысын кірлетпеген, жан барма сіздей жан үлгітпеген, әріптестер риза пейілменен өзіңе қарайды зор құрметпенен. Еңбек жолын тартыйды санаңызға, келер ұрпақ жетер ме бағаңызға, ұстаздық бақытты шын сезініп, аман есен жүріңіз арамызда. Асқаралы жасқа кеп шаттанасың, ғұмырдың көрдің талай ақ қарасын, шын жүректен бәріміз құттықтаймыз, көш келуінін еш қашан тоқтамасын. Әрбіріз даңқа келіп сіз бастаған, лайланбай көңілдейдін ізгастанан, бұрыннан 60-60 деген бар ғой, жетіңіз 80-90, 100 жасқа мәні.